анаға, алғыс әкеге, алғыс жас пен кәріге, алғыс бауырға, алғыс ауылға, алғыс елдің бәріне. Көрінсе тіршілік. Құрметті номер 143 мектеп лицейінің аяулы ұстаздары, барлық мектеп ұжымы, сіздерді бүгінгі 1 наурыз алғыс айту күнімен барлық мектеп оқушыларының атынан шын жүректен құттықтаймыз. Беріп жатқан тәлім тәрбиелеріңіз үшін алғысымыз шексіз. Көп көп рахмет. 1 наурыз халықаралық алғыс айту күніне байланысты Қазақстан халқына және үшінші мектеп ұжымына үлкен алғысымды білдіремін 9 сынып ата аналар атынан. Осы мектепте менің үш балам үшінші балам оқиды. Мектептің ұстаздарына және де мектеп ұжымдарына, ағайларына, бәріне рахмет айтамын. Еңбектері жемісті болсын. Балаларға осы беріп жатқан тәрбиелерін алдыда көрсете білсін, жемістерін жетсін. Рахмет. Құрметті 143 мектеп лицейінің ұстаздары, сіздерге келіп жеткен 1 наурыз алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтаймын. Ешқашан ауырмаңыздар. Сіздерге рахмет, өйстіп бізге тәрбие бергендеріңізге мың алғысымызды айтамыз. Керемет мейрам өтіп жатыр. Бірінші алғыс, 1 март мейрамы құтты болсын. Деніңіз сау болып, мейрамнан мейрамға жете беріңіз. 1 наурыз алғыс айту күні құтты болсын. 1 наурыз алғыс айту күні енді мен айтатыным 143 мектеп ұжымына, апайларға, ағайларға және оқушыларға, бір бірлерін қолдап қоршап жүрген барлық ата аналарға алғысымды айтамын.